Елімізде қызылшаға қарсы екпе жұмыстары бәсең жүріп жатыр. Себебі ата-аналардың көбі бұл вакцинаны салдыруға қарсы. Оған Ақтауда болған оқиға себеп дейді мамандар. Есіңізде болса, ақпан айында осы екпе жасалған балалардың ыстығы көтеріліп, денелері құрысып қалған еді. Дәрігерлер бұл қалыпты жағдай дегенмен ата-аналардың көбі үрейленіп қалған. Сәуле Алдамұратқызы жағдайды білді. Қазір Астанадағы жұқпалы аурулар ауруханасында қызылшаға шалдыққан екі науқас емделіп жатыр. Олар арнайы оқшауланған мынадай бөлмеде бөлек ем алады. Қазір біз олардың біреуімен тілдесеміз. Бұл бокста жатқан бойжеткен атын атап түсін түстемеуді сұрады. Қызылшаға шалдыққан ол қазір дертінен біршама айығыпты. Астанадағы жоғарғы оқу орындарының бірінде білім алатын студент вакцинаны 6 жастан кейін алмаған екен. 19 жасында қызылшамен ауруын ол сонымен байланыстырып отыр. 22-сінен бастап менде температурам жоғарылады. Осын тамағым ісіне бастады. Осын көзімнен жас ағып, қызара бастады көздерім. Осыдан кейін уже әлсіздік пайда болды. Осын уже мұрным бітеле бастады. Сон кейін мен оны жалпы грипп екен деп жүре бердім соныменен. Сон кейін уже 24 күні, яғни 2 күн өткеннен кейін арада үстіме уже бетіме бастап қызарып уже бөртпелер шыға бастады. Биыл ел бойынша 2300 адам қызылшаға шалдыққан. Бұл былтырмен салыстырғанда бірнеше есеге артық. Мәселен, өткен жылы Астанада осы жұқпалы дертпен 50 адам ауырса, биыл 400-ге жетіпті. Көрсеткіштің күрт артуы көпшіліктің екпеден бас тартуынан дейді мамандар. Бұл вирусты жұрттар ветрянкамен шатастырып жатады. Екеуі ұқсайды, бірақ ол оның ауыр түрі. Бұдан толық емделмесе орталық нерв жүйесіне зиян келуі мүмкін. Ақыл есінің кемуіне әкеп соғады. Асқынып кетсе тіпті паралич болып қалуы да мүмкін. Вакцинаның қаншалықты қажет екенін айтқан дәрігерлерге құлақ асар ата-ана жоқ. Себебі Ақтаудағы шуды ел ұмыта қойған жоқ. Екпе салдырған жасөспірімдердің есінен танып құлағанын көрген жұрт үрейленіп қалған. Мәселен, Астанадағы бір мектепте 300 балаға екпе салу керек болса, оның тек 130 ғана келісім берген. Мен өзімше қарсы қараймын. Неге? Осложнение көп болып отыр. Мен қарсымын. Ақтау қаласында вакцина салдырған кезде балаларға кері әсері болып, олар ауырып қалған етін, оны деген врачтардың өзі түсіндіре алмай қалды. Мен де өз баламда сондай болып қалама деп күмәнданамын. Биыл павлодарда қызылша жұқтырған 13 адам тіркелген. Бәрі жасөспірімдер. Амалы таусылған медицина қызметкерлері екпені салуды өз балаларынан бастады. Менің анам дәрігер эпидемиолог. Маған қызылша ауруы жайлы толық мәліметтерді айтып берді. Сырқат асқынып кеткен жағдайда адам әлсіреп, тіпті емдеу қиынға түсуі мүмкін. Соны біле тұра, қалайша бас тартуға болады? Жұмысқа да алмайды, егер прививкалары түгел тегін болмаса. Сондықтан мен балалардың жағдайын ойлап, өзім екі балам бар міне, 16 жаста. Солар үшін ойлаймын, енді міндетті түрде бұл екпені жасау керек. Жалпы еліміз бойынша биыл 300 мыңнан аса адамға қызылшаға қарсы екпе жасалуы тиіс. Десе де балаларына вакцина салдыру-салдырмау ата-аналардың еркінде. Бірақ сақтықта қорлық жоқ екенін ұмытпаған жөн. Сәуле Алдамұратқызы, Болат Аманбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.